Қазақ топырағында туып өсіп, сайын даланың кеңдігі мен дархандығын, қазақ мәдениетінің жауһарлары мен руханиятын бойына сіңіріп өскен Корей қызы бұл күнде ұлттық арнаның тікелей эфирін тізгіндеуде. Ол қазақ тілін үйреніп қана қоймай, сонымен қатар шырайлы, тегеурінді сөздер арқылы барша көрерменнің ыстық ықыласына бөленді. Өзі де таңмен таласа оянған, кез келген исі қазақтың шаңырағын шаттыққа бөледі. Орыс мектебінде білім алсам да, қазақ тіліне деген құрметім, махаббатым қашанда ерекше болатын. Сондықтан болар, оқушы кезінде қазақ тілі әдебиеті пәндерінен жыл сайын республикалық олимпиадаларға қатысып, өз білімімді өзіме, өзгелерге дәлелдеуден шаршамайтынмын. Қазір бәрін білем, тойдым деп айтпаймын. Білетінім 9, білмейтінім 99. Тіл ол үлкен дүние, сондықтан оны толық 100% меңгеру ешқашанды мүмкін емес деп ойлаймын. Күн сайын білімімді толықтырумен әлі де айналсам. Ол қазақ телевизиясының қара шаңырағына айналған Қазақстан ұлттық арнасы секілді алып медианың бет-бейнесіне айнала білді. Көп ұлтты елімізде кәсіби қызметті табысты атқару үшін мемлекеттік тілді жетік меңгерудің маңыздылығын арттыра түсті. Тіпті жас буынның өзіне қарап өсетін болмысын қалыптастыра алды. Қазақ тілінің деңгейі бүгінде едәуір көтеріліп келе жатқаны мені қатты қуантады. Оған бәріміз де куәміз. Жақын уақытта латын графикасына құрылған қазақ әліпбиіне ауыспақшымыз. Бұл мен үшін жақсы жаңалықтардың бірі болып десем, қателеспеймін. Себебі Абайдың тілі әлемдік аренада естіліп жатса, құба-құп емес пе? Ал біз қолданатын, жазып жүрген тіл технология тіліне айналса ше, онда тіптен керемет. Мынау біздің жарық студиямыз. Эфир таңғы 7-де басталады, бірақ біз ертерек келеміз, себебі дайындық керек. Таңшолпанда жұмыс дегеніме шамамен 8 жыл уақыттан асты. Таң атпай көпшілікке жақсы хабарлар жеткізу, таңғы позитив сыйлау, ол бір үлкен философия. Көп энергияны талап етеді, бірақ бұл күш-қуатты біз көрермендерден, жылы сөздерінен, ықыластарынан қайтып аламыз. Бұл мен үшін жай ғана жұмыс емес, ол өмір салты, ол менің өмірім. Әрбір эфирдің өзі қысқаша өмір сияқты. Тіл арқылы біз бір-бірімізді түсініп қана қоймай, тұтас қоғам ретінде сезіне де аламыз.